Сіздермен бірге Таң Шолпан, қонақжай студиямызға қадірлі мейманымызда келіп жайғасты. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева ханым бүгін бізбен бірге. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Иә, бұл енді тамаша дәстүр қалыптасып келе жатыр. Былтырда дәл осы күні, шамамен осы уақытта, осы студияда көрермендермен қауышқан едік. Енді мінекей бүгін тағы да келіп отырсыз. Бұл өте тамаша. Енді бүгінгі әңгімемізде еліміздегі бірлік, ынтымақ, мереке жайында болмақ. Жалпы осы жуырда ғана мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың төрағалығымен елімізде Қазақстан Халқы Ассамблеясының 33-ші сессиясы өтті. Оның атауы да биыл бірлік, жасампаздық, өрлеу. Ол атауы да биыл бұлай аталғанында бекер емес қой. Өте дұрыс айттыңыз. Негізі шақырғаныңыз үшін көптен көп рахмет. Дәстүрге айналған, иә, менің келгенім үшін. Енді жуырда ғана ассамблея сессиясында ел президенті ассамблея мүшелеріне, мүшелерінің жалпы жұмысына жоғары баға беріп, жақсы бір енді жалпы ассамблеялық жұмысына жақсы бір баға берді. Өйткені су тасқыны кезінде ғана емес, жалпы елімізге қайғы келген уақытта ассамблея мүшелері бірде бір адам тыста қалмайды. Әрқашанда халыққа көмек көрсетуге, қолдау көрсетуге дайын болып тұратын адамдар. Сондықтан бұл жерде ел президенттің сөзіне қосыламын, ассамблея ол жасанды ұйым емес. Ол нақты сөзбен емес, іспен дәлелдейтін, өзінің жұмысын дәлелдейтін қоғамдық институт болып табылады. Енді бәрімізге белгілі, осы су тасқыны кезінде ассамблея мүшелері қаншама көмек жасады, қаншама гуманитарлы көмек берді адамдарға. Оларды сұраудың да қажеті жоқ болған. Олар бірден осы адамдардың қиын жағдайға түскені туралы естіп, біліп, бірден көмектесуге тырысқан еді. Сондықтан енді ассамблеяның жұмысы қазіргі кезде бір бөлек деп айтуға болады. Енді осы сессияда ассамблеяның осы уақытқа дейін жасап келе жатқан жұмыстары туралы және алға қойған мақсаттар туралы да айтылды. Қандай жұмыстарға ерекше мән берілуге тиіс? Жасыратын ештеңе жоқ. Ассамблея осы 30 жылдың ішінде үлкен бір трансформациядан өткен қоғамдық институт. Егер ассамблеяның алғашқы жылдарына назар салатын болсақ, есімізге алатын болсақ, ол жалпы шығармашылыққа толы осында ұйым болатын, шығармашылық ұйым болатын деген сияқты. Ал уақытпен оның жұмысы да, оның жұмыс бағыты да өзгерді. Ол көбірек адамдардың, жалпы ел халқымыздың мүдделерін қорғайтын, жалпы барлық этностардың мүдделерін қорғайтын ұйымына айналды. Ол шынымен де конституциялық мәртебесі бар қоғамдық институт болып табылады. Оның парламенттегі де орны бөлек. Қазіргі кезде парламент сенатында 5 депутат барлық этностардың мүдделерін қорғайтын ұйым болып табылады. Негізі ассамблея құрылымында әр түрлі бөліктер бар, әр структурасы үлкен. Оның аналар кенесі, тіпті соңғы уақытта белсенді қызмет етіп тұратын әкелер кенесі, қалай белсенді жұмыс істейді, оларға ақсақалдар кенесі қосылды. Жалпы осы аналар, әкелер, ақсақалдар кенестерінің бағыты бірдей. Өйткені соңғы уақытта біз айтамыз ғой, отбасындағы отбасылық құндылықтар, одан кейін жуырда ғана мәжілістің қабылдаған, президенттің қол қойған тұрмыстық зорлық зомбылық туралы заңын, осы заңның жүзеге асырылуында осы үш структурасының жасалатын жұмысы бір бөлек деп айтуға болады. Өйткені жастардың тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетін әкелер, аналар және ақсақалдар. Одан басқа этномедиациясы. Этномедиация туралы айтсақ, осы ұйымының жұмысы тіпті ерекше. Өйткені ел аймақтардың ерекшелігін ескере отырып, этномедиациясы осылай
жұмыс істейді. Яғни солтүстік Қазақстанда, мысалы, қаншама этнос өкілдері тұрады. Енді жасыратын ештеңе жоқ, солтүстік Қазақстанда көбінесе орыс тілді аймақтар дейміз ғой, иә? Оңтүстікті алатын болсақ, батыстық алатын болсақ, Қазақстанның шығысын алатын болсақ, әр аймақтың ерекшелігі, әр аймақтың спецификасы бір басқа. Сондықтан этномедиация осы аймақтарда болып жатқан, немесе қандай да бір алдын алу жұмыстарды өткізуге тиісті. Одан кейін ассамблея. Жалпы, енді біз қазір әлеуметтік желілерсіз, интернетсіз өмірімізді елестете алмаймыз ғой. Біз таңертеңнен кешке дейін осы әлеуметтік желілерде отырамыз, TikTok-ты алатын болсақ, мынау Instagram-ды алатын болсақ. Енді осы TikTok-ты алатын болсақ, TikTok-та әртүрлі пікірлер бар. Тіпті қажет, қажет емес. Қажет, қажет емес. Одан кейін этносаралық қандайды бір байланыстарды, жанжалдар болуы мүмкін. Қанша адамдар бар болатын болса, сонша пікірлер бар, ойлар бар. Осы ойларды, осы пікірлерді растайтын, осы пікірлерді дұрыстайтын этномедиациялық жұмысы. Жалпы ассамблея мүшелері тұста қалмауға тиісті деп ойлаймын. Енді не деп айтуға болады? Жалпы этномәдени бірлестіктердің жұмысына назар салатын болсақ, осы су тасқыны кезінде этномәдени бірлестіктер басқаша жұмыс істеуге тырысты. Яғни барлық бірлестіктер гуманитарлық көмегін жинап, ақшалай болсын, материалдық жағынан болатын болса, барлық аймақтардағы штабтар достық үйлерде құрылып, жалпы достық үйлер басқаша жұмыс істейді ғой қазір. Олар ән бимен айналыспай, олар жалпы комьюнити орталықтарға жаңағы не дейміз, қарым-қатынас жасау орталықтарына айналды ғой. Сондықтан трансформация деген осы. Иә, заманға сай және жағдайға сай жұмыс жасап жатыр. Шынымен де сан сағатта еліміздің бірлігі, ауызбіршілігі қашанда бірінші орында екенін тағы да дәлелдеп көрсете алды еліміз, иә, біздің мемлекетіміз. Енді жүректен жүрекке деп аталатын арнайы жоба бар. Осы жобаның игілігі туралы да айтып кетсек. Осы жүректен жүрекке деген жобасы ассамблеяның құралған жұмысы, ұйымы болып табылады. Ол су тасқынының бірінші күннен бастап жүзеге, өзінің жұмысын жүзеге асыруға тырысты. Яғни жаңа айттым ғой, аймақтарда, барлық ел аймақтарында арнайы штабтар құрылып, этномәдени бірлестіктер ғана емес, ассамблеяның барлық мүшелері осы достық үйіне келіп, қолынан келгенше басын қосып, бүкіл қиын жағдайға түскен аймақтарына өзінің жаңағы гуманитарлық көмегін, ақшалай көмегін жеткізуге тырысты. Әлі күнге дейін нақты саны енді белгісіз деп айтуға болады. Тіпті қазір осы жұмыс жалғасуда, көмектер әлі де берілуде. Тіпті осы көмектің, осы жүректен жүрекке атты жобасының екінші бағыты, екінші фазасы, яғни су тасқынынан зардап шеккен үйлерге жөндеу жұмыстарына көмектесу. Құрылыс материалдармен көмектесу, басқа материалдармен көмектесу. Сол жағынан да ассамблея тарапынан жұмысы мол деп айтуға болады. Кейін қаншама қаражат бөлінді тағы да белгілі болады. Бірақ әлі де күннен күнге ақшалай қаражат, гуманитарлық көмек берілуде. Енді қазір өзіңіз айтып өткенде, су тасқыннан зардап шеккен азаматтардың барлығына дерлік материалдық көмек беріледі мемлекет тарапынан, иә, ақша да бөлінеді, үйлермен қамтамасыз етіледі. Осы тұрғыда өзіңіз айтып өткенде, жаңағы ассамблея мүшелері, достық үйлері, этномәдени бірлестіктердің барлығы қатысады. Бірақ осы жұмыста механика, иә, жүйе қалыптасқан ба? Ол қалай жүзеге асатын болады? Көмек алу үшін қандай жаңа тапсырыс беру керек, не істеу керек? Әрине, тапсырыстар болды. Ең басындағы алғашқы күндерде, қалай іріктеледі олар, алғашқы күндерде осы зардап шеккен аймақтардан
сұраныс келді, не керек, яғни қайықтар, резинке етіктер керек деген сияқты. Одан кейін матрас, әр түрлі енді төсек құралдары, не керек болатын болса, оларды жинады. Мен өз басым көрдім, бізде мысалы әлеуметтік желілерде WhatsApp-та арнайы чат құрастырылған болатын. Осы чаттың ішінде барлық керекті заттар, мысалы Атырауда, Күлсарыда зардап шеккен аймаққа қай заттар керек болатын болса, осы заттардың бәрі тізеп-тізеп жазылған болатын. Нақты-нақты тізім бойынша. Иә, қазір енді күрделі. Гуманитарлық көмек берілетін болған, енді қазіргі кезде осы WhatsApp-қа енді хаттар келіп жатыр, болды жеткілікті, қажет емес, барлығы жақсы. Тамаша, енді расыменде қазіргіде күрделі уақытта еліміздің ынтымағы өте-өте маңызды. Бұл еліміздің дамуының, арғарай өркендеуінің біздің тату-тәтті өміріміздің кепілі деп айтуға болады. Енді осы бағытта бірлік, ынтымақ, бір-бірімізге деген сыйластықты нығайту жолында қандай жобалар іске асып жатыр? Жалпы барлық ассамблея жобалары еліміздің бірлігіне, еліміздің ынтымағына бағытталған. Тіпті жастардың жұмысы туралы айтқым келеді. Жастардың жұмысы осы су тасқыны кезінде ерекше көрінді, ерекше көрініс тапқан. Осы жастардың жалпы еріктілер тобы қолынан келгенше барлық көмекті қолдауды жасаған екен. Тіпті әлі де олардың көмегі, олардың жұмысы жалғасуда, ел президенті жастардың көмегіне ерекше баға берді. Тіпті ол кісі былай деді, енді аймақтарда төрағаның, ассамблея төрағасының орынбасары, бір орынбасары міндетті түрде жастар ұйымынан болуға тиісті. Менің ойымша ол өте дұрыс, жастарға деген қолдау. Осындай қолдау арқылы біз жастарға жаңа бір бағыт, жаңа бір шабыт береміз. Және жаңа жауапкершілік. Жауапкершілік сөзсіз. Енді жастарды шабыттандыруымыз керек, насихаттауымыз керек. Ал қайырымдылық жасау арқылы, ол енді тәрбиелік мәні ғой, қайырымдылық жасау арқылы жастардың барлығы мен елім үшін, қоғам үшін, халқым үшін қандай пайда әкелемін деген сұраққа өздері жауап береді. Тамаша, ендіше бүгін 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні, мереке. Өзіңізді шын жүректен құттықтаймыз. Осы күні дәстүрлі түрде Таңшолпанға келіп, бүгінгі күнді бізбен бірге бастағаныңыз үшін көп-көп рахмет. Рахмет сізге.